Протон зымыран тасығыштарының Байқоңырдан ұшырылғанына 20 жылға жуықтады. Сәтсіз ұшырылым салдарынан бірнеше рет апатта орын алған болатын. Осыған дейін түрлі бағытта оқу-жаттығу жиындарын өткізіп келген күштік құрылымдар алғаш рет зымыран тасығыш апатына қарсы дайындығын пысықтады. Республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу теориялық жұмыстан басталды. Төтенше жағдайлар комитет төрағасының бірінші орынбасары Марат Күлдіковтің жетекшілігімен өткен жиында 8 облыспен тікелей байланыс орнады. Зымыран тасығыштардың тас жолдары Ақмола, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Қызылорда облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласы үстінен өтеді. Сондықтан әр өңірдегі өкілдердің аварияларды жоюға байланысты іс-қимыл жоспары тыңдалды. Мұнан соң Қармақшы ауданы Дерментөбе елді мекені маңында барлық құрылымдардың саптық дайындығы пысықталды. Мұнда апаттың салдарын жоюға қауқарлы 70-ке жуық техника мен 300-ден астам адам жұмылдырылған. Оқу-жаттығу аясында Байқоңырдан ұшырылып апатқа ұшыраған зымыран тасығышты дер кезінде анықтап, тиісті көмек көрсету жоспарлануда. Ең біріншіден сол аймақтағы халық ақпараттандырылып, эвакуация жасалынды. Төрт түлік апат аймағынан оқшауланып, көшіріледі. Одан соң зақым келген жер аумағына рекультивация жасалынбақ. Осы сәтте Дерментөбе ауылы жанында протон зымыран тасығышының апатқа ұшырағаны туралы хабар берілді. Оқиға орнына алғаш болып ғарыш экология мамандары мен өрт сөндірушілер жетті. Апат орнын қоршауға алып, экологиялық қауіпсіздік мәселесіне мән берген мамандар жақын маңдағы халықты қауіпсіз орынға жедел көшіру әрекетіне кірісті. Тұрғындармен бірге төрт түлік те тасымалданды. Жедел штаб құрылып, әскери жасақтың көмегімен арнайы шеп түзілді. Бүгінгі жаттығулар жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Бұндай жаттығулар керек. Апаттық жағдай болғанда тез арада алдын алу үшін. Апатқа ұшыраған зымыран ретінде протон М зымыраны таңдалды, өйткені ол гептил отынымен жұмыс жасайды. Осы протонның 2-3 рет авариялық жағдайда құлаған жағдайлар болды. Гептилмен біздің жер, өсімдік, ауаның уланған жағдайлар болды. Сол бойынша бүгін біздер теориялық кезімізде ғарыш экология мекемесінің жауапты қызметкерлерімен бірге бұл жағдайда да, бұл сұрақты да талқыладық. Бұл республикалық командалық штабтың оқу-жаттығуының орталығы біздің Қызылорда облысында төтенше жағдайлар департамент ғимаратында орналасты. Осылайша азаматтық қорғау қызметтері мен күштік құрылымдар зымыран тасығыштың құлау қаупіне қарсы сынақты өз деңгейінде орындады. Асқар Тәжиев, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.